Қайлы таң, қазақ елі. Аймақтың бастарнасындағы жаңа күн бағдарламасы өз жұмысын бастайды. Айлаптан атқанда, күн шуағын шашқанда, күлі боян ұйқыннан жаңа күн бағдарламасын қосқанда, қайырлы таң Ертіс телеарнасының көзі қырақты көрермендері. Бүгін жексенбі, демалыстарыңыз сәтті өтсін деп тілейміз. Ал сіздермен бірге болатын бүгінгі жүргізушілермен таныс болыңыздар. Үмітжан Кенжетайқызы және мен Байтұрсын Жұмабай. Құрметті көрермен, жаңа күн ақпаратты сазды бағдарламасы сіздерге танымдық ақпарат беруге дайын. Сол себепті де аймақтың бастарнасы Ертіс телеарнасы қосулы болсын. Ал бүгінгі таңдарыңыз тек қана жақсылыққа толы болсын деген тілекпен бүгінгі бағдарламаны әсем әуенмен бастаймыз. Бізбен бірге болыңыздар. Аймақтың бастарнасында жаңа күн бағдарламасы өз жұмысын бастайды. Құрметті көрермен, бүгін 4-ші маусым мемлекеттік рәміздер күні. Мемлекеттік рәміздер туы, елтаңба және әнұран Қазақстан Республикасының дербестігі мен тәуелсіздігін бүкіл әлемге танытушы әрі мемлекетіміздің өткені мен бүгіні және болашағы арасындағы сабақтастықтың жарқын көрінісі. Сондай-ақ рәміздер халқымыздың мұқалмас рухын, қаһармандығы мен даналығын, асқақ арман тілегін жеткізетін құнды белгілер. Қазақстан Республикасының мемлекеттік туы бұл ортасында шұғыланған күн, оның астында қалықтап ұшқан қыран бейнеленген тік бұрышты көгілдір түсті мата. Тудың сабының тұсында ұлттық өрнек тік жолақ түрінде нақышталған. Күн оның шұғыласы қыран және ұлттық өрнек
ұлттық белгісі болып табылады. Қазақстан Республикасы мемлекеттік туының авторы, Қазақстанның еңбек сіңірген өнер қайраткері Шәкен Ниязбеков. Қазақстан Республикасының мемлекеттік елтаңбасы дөңгелек нысанды және көгілдір түс аясындағы шаңырақ түрінде бейнеленген. Шаңырақта айнала күн сәулесіндей тарап, уықтар шаншылған. Шаңырақтың оң жағы мен сол жағында аңыздардағы қанатты пырақ бейнесі орналастырылған. Жоғарғы бөлігінде 5 бұрышты көлемді жұлдыз, ал төменгі бөлігінде Қазақстан деген жазу бар. Жұлдыздың шаңырақтың уықтарында аңыздардағы қанатты пырақтың бейнесі сондай Қазақстан деген жазу алтын түстес. Қазақстан Республикасы мемлекеттік елтаңбасының авторлары белгілі сәулетшілер Жандарбек Мәлібеков пен Шотаман Уәлиханов. Қазақстан Республикасының мемлекеттік гимні бұрын менің Қазақстаным әні ретінде танымал болған Қазақстанның гимні президент Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасы бойынша 2006 жылы 6 қаңтарда еліміздің парламентінде бекітілді. Бірінші рет ол 2006 жылы 11 қаңтарда мемлекеттік басшының салтанатты ұлықтау рәсімінде орындалған болатын. Әннің авторы Шәмші Қалдаяқов, сөзін жазғандар Жұмекен Нәжімеденов, Нұрсұлтан Назарбаев. Құрметті көрермен, мен сіздерге пайдалы ақпараттар легін ұсынған болатынбыз. Жалпы бүгінгі төл мерекеміз рәміздер мерекесімен баршамызды құттықтаймыз. Осы ретте мерекелік құттықтау ретінде әсем әуен қабыл алыңыздар.
қазағым менің. Я қымбатты көрермен, эфирде жаңа күн бағдарламасы, біз өз жұмысымызды жалғастырамыз, және бүгінгі біздің алғашқы меймандарымызбен таныс болыңыздар. Құрметті көрермен, біздің студиямызға қонақтарымызға келіп жайғастық. Қайырлы таң, қош келдіңіздер. Қайырлы таң. Бүгін біздің студиямызда қонақта Асылбек Туғанбай және де Махамбет Амангелді. Жебе қоғамдық бірлестігінің мүшелері, сонымен қатар Республика партиясының Павлодар облыстық филиалының төрағасы Амангелді Махамбет мырза, облыстық мәслихат депутаты, сонымен қатар Асылбек Туғанбай бізде облыстық мәслихат депутаты, меценат мырзалар келіп қалды. Сіздерді көргенімізге қуаныштымыз. Жалпы таңғы көңіл-күйлеріңіз қалай? Керемет. Бүгін керемет мереке, керемет мейрам, біздің ұлттық рәміздердің күні. Бұл күні көңілгейдің жаман болуы мүмкін емес деп едім. Керемет, барлығы жақсы. Сіздерді және бізді көріп отырған барлық көрермендерді ең басты мерекелеріміздің бірі Қазақстан Республикасының рәміздер күнімен құттықтаймыз шын жүректен. Тамаша, енді бүгінгі тақырыпты я мемлекеттік рәміздерге арнап жатырмыз ғой. Өздеріңіз айтып өтсеңіздер, осы мемлекеттік рәміздердің құндылығы жайында өздеріңіздің көзқарастарыңыз. Жалпы жас ұрпақта бізді тамашалатқан, өздеріңіз мемлекеттік қызметке жұмыс жасайсыздар, қазіргі таңда қоғам белсенділерісіздер, осының бір маңызын жастарға түсіндіріп өтсеңіздер. Енді мемлекеттік рәміздер дегеніміз бұл біздің ең басты бүгінгі күн мерекелеріміздің бірі. Өйткені мынау өсіп келе жатқан жас ұрпақты тәрбиелеуде, оларға патриоттық тәрбие беруде, ел сүйгіштікке, отан сүйгіштікке тәрбиелеуге мемлекеттік рәміздердің алатын орны ерекше. Жалпы рәміздер дегеннің өзі біздің елдігіміздің, тәуелсіздігіміздің басты белгісі ғой. Біздің туымызға қарап бүкіл елімізді таниды, ел таңбамыз және әнұранымыз, басты құндылықтарымыз. Сондықтан бұл бүгінгі күнді ерекше мереке деп атар едім. Мемлекеттік рәміздерді салыстырып қарайтын болсақ, біздің рәміздердің ең әлемдегі ең әдемі рәміздердің бірі. Мысалы, көптеген мемлекеттерде, әлемнің көптеген елдерінде қарасақ, рәміздер түрлі түсті жолақтармен, немесе бір 2-3 түсті жолақтармен ғана белгіленеді. Ал біздің рәміздердің тұнып тұрған тарих, тәрбие, ол жерде тектілікті үгіттеу, сондай көптеген мәселелер жатыр да біздің мемлекеттік рәміздерде. Сол себепті біз әр қашан, әр уақытта мемлекеттік рәміздердің нені білдіретінін, бұл не үшін керек екен, бұл жас ұрпаққа, келе жатқан өспірген ұрпаққа, соған деген патриоттық сезімін, махаббатын оята білу керек, біз деп ойлаймын. Тамаша, керемет. Енді мемлекеттік рәміздердің әрбірінің бір мақсаты бар. Мысалға, егеменді еліміздің абыройы көтерілген сәтте, бір жеңіске жеткен сәтте қазақтың көк туы аспанға желбіреп жатады, биікке көтеріліп жатады, әнұранымыз шырқалып жатады. Осы бір сәтте өздеріңіз бір сонда бір жетістікке жетіп қазақтың туы көтерілген сәттер болды ма өмірлеріңізде? Бәлкім спортпен шұғылданған шығарсыздар, бәлкім бір жарыстарға қатысқан боларсыздар. Енді ол солай-солай ғой, шынымен енді біз өзіміз, енді жеке өз басым, ондай бір спортта және басқа бір жарыстарда жетістікке жетіп, мемлекеттік рәміздерімізді, туымызды көтеріп, әнұранды шырқаттық деп айталмаймыз, бірақ енді көптеген жарыстарда, сайыстарда сол мемлекеттік әнұранымыздың шырқалғанына, туымыздың көтерілгеніне куә болып жүрміз, және ерекше толқынысты сәт. Жалпы осы сәт қой, енді жастарды қызықтыратын, солай болғысы келетін, жаңағы Алла жаса, өсіп келе жатқан балаларымыз осындай жетістікке жетсе деген үмітіміз бар. Тек қана спортта емес, күнделікті өмірде, кез келген телерадиода, мысалы, таңғы ең басында рәмізбен басталып, ең соңғы бағдарлама рәмізбен аяқталады. Біз жолда жүргеннен кейін көбінесе, мысалы, Қазақ радиосы, мысалы, басқа да радиоларды тыңдап жүрген кезде, соған куә боламыз. Сол кезде бізде әрқайсымызда сондай бір керемет сезім болады. Ол қанша рет қайталанса да, сонша рет қайталана беретін патриоттық сондай сезім болу керек, және ол сезім әрбір өскелең ұрпақта тәрбиелену керек. Осы орайда мынандай сұрақ қойғым келіп отыр. Қазіргі уақытта енді өскелең ұрпақ ол мектептен басталады, мектеп табалдырығында оқып білім алады. Осы орайда оларға өзіміздің тарихи осы өзіндік маңызы бар рәміздерімізді үйрету үшін қандай жұмыс жасалу керек? Әрине, бұл жерде мектептердің маңызы зор.
бір ғана мысал айта кетейін. Кеше соңғы қоңырауда балаларымыздың соңғы қоңырауына барсақ, түсін ұлтын айтпай қойық, бірақ 50-ден асқан бір адам біздің мемлекеттік рәміз ойнаушысы екі қол қалтасында тұрды. Бірақ оған қарап ешкім ештеңе айтпайды екен. Сосын біз қарап айттық, сіз біздің мемлекетіміздің рәміз елдің жаңағы әнұранын ойнап жатырсыз, сіз не істеу керектігін білмей тұрсыз ба дедік. Өзі ұялып қалды да. Сол үшін біз мемлекеттік рәмізді әрбір бала, әрбір ата-ана, әрбір мұғалім, қызметкер, әрбір қайсымыз сол құрметтей білсек, сол құрметтеуді үгіттей білсек, сол кезде бұның дәрежесі өсе беретіні анық. Және бұл міндетті түрде мектептен басталатын себебі балалар адам қалыптасады мектепте. Кез келген толған алсақ, ол мектеп кезінен бастап қалыптасады. Сол мектепте қалыптасқанда рәмізді, мемлекеттік рәмізді жақсы көретін болып, өзінің ұлтын, өзінің біздің белгілерді, елтаңбаларды құрметтейтін болып, сондай болып өссе, ол өмір бақи оған жолына бойына азық етеді. Сол себепті оны мектеп қабырғасында біз оқыған бағдарламада бізге жақсы көрсетті, жақсы дәріптеді. Бірақ егер қазіргі жағдайды ойлайтын болсақ, одан да көбірек, оған да көбірек уақыт болса, артық болмайтын нәрсе. Өйткені біздің елдігімізді, мемлекеттігімізді біріктіретін бірақ нәрсе ол мемлекеттік рәміздер. Бұл ретте әріптесіме қоса кететін, менде жалпы сұрақ мектеп қабырғасында деп қойылды ғой. Бірақ тек қана мектеп қабырғасы емес, менің ойымша бұл әрбір үйде, әрбір шаңырақта өсіп келе жатқан балаға мектеп жасында емес, тіпті 3-4 жасынан бастап осы туымызды қалай құрметтеу керек екенін, әнұран ойналған кезде қалай таңдау керек екенін сол сияқты, сол отбасынан бастап үйрету керек сияқты. Өйткені енді бұл патриоттық тәрбие ертең баланың өскенде отан сүйгіштігін, ел сүйгіштігін, осы ұлтқа, мемлекетке қызмет ететін айналасына шуағын шашып жүретін үлкен мейірімді азамат болып өсу осыларға тікелей байланысты ғой. Мысалы түрік еліне барған кезде қарасаңыз, әрбір балконда, әрбір жерде, дүкеннің алдында, кез келген жерде не қып-қызыл болып өздерінің тулары тұрады. Әрбір кішкентай қайықтың артында, машинаның алдында деген сияқты. Енді қазір көшеде жүрген кезде байқап жүреміз ғой. Бізде де машиналардың алдыңғы әйнегіне туын қойып, құрметтеп жүретін сондай жайттар кездесіп жатады. Ол өте құптайтын жағдай. Көзіміз үйрену керек. Енді бізде де осы жаңылмасам кейінгі жылдары бір екі жылдың алдында сол алдындағыдай мына туды жеке үйде қолдануға болмайды деген заң алынып тасталды ғой деймін шамасы. Я қазір қолдануға болады, кез келген жерге ілуге болады. Неге іліп қоймасқа? Мысалы туымызды іліп Өскемен қаласына барған кезде жиі байқаймыз, бір Назарбаев даңғылының бойында бір үйде қазір екі үйге, үш үйге қойыпты, балконында түгелдей көк ту бейнеленген. Әркім сол қалаға барған қонақ сол жерде суретке түсіп өзінің жеке әлеуметтік желісіне парақшаларға жариялап тұрады. Сол сияқты біздің қаламызда да сондай бір жақсы-жақсы жобалар болса екен деген ниетіміз бар. Тамаша, керемет бастама айтып жатырсыз. Шынымен де осы жақын арада ғана осы мемлекеттік туымызды үйге іліп қоюға рұқсат етілген болатын, иә? Тек мемлекеттік мекемелерден басқа жерлерден алуға рұқсат етілген. Бірақ десек те, оның кез келген жерге ілуге болады деген сөз емес. Оның кәдімгідей қадір қасиетін сақтау барысында, сақтап қалу мақсатында бір белгілі шектеулер бар. Мысалға құрмет деген сияқты. Иә, құрметтеудің. Мысалға әнұран деп айтып қалдыңыз, иә? Және өзіңізде мысалға әнұран айтылған кезде, мысалға қолымызды жүрек тұсымызға қойып тұру, ол әрбір қазақстандық азаматтың міндеті, парыз деп айтсақ болады, иә? Сонымен қатар осы бір қадір қасиетті жайында айтып өтсеңіздер, мысалға бір әлеуметтік желіде де видеолар шықты, иә? Бір осы бір рәміздерімізді таптаған сияқты қылдырып, жаңағы қоқысқа тастаған деген сияқты. Сол бір шарттарын көрерменге, қоғам белсендісі ретінде өздеріңіздің білетін ақпаратпен бөлсеңіздер, қалай жаңағы мемлекеттік рәміздерді құрметтеу керек? Енді ол жаңағы әріптесім айтқан сияқты ғой. Мысалы білетін адам бар, білмейтін адам бар, қадірін білетін адам бар, қадіріне әлі жете алмай жүрген адам бар. Сондықтан енді ондай кейбір келеңсіз жағдайлар, енді ол бұрын да мүмкін орын алып жатқан шығар. Кейін жаңа әркімнің қалтасында телефоны болған кезде, әркімнің түсіріп алып жариялайтын мүмкіндігі болған кезде ортаға шығып жатқан жайттар ғой енді. Бірақ мынау баса айта кететін жағдай, бұл
туды сүйу, әнұранға құрмет көрсету деген сияқты отанды сүйу, ол ешкімнің жасына, жынысына, ұлтына бөлінбейді. Қазақстан Республикасының азаматымыз ба, Қазақстанның көк паспорты қалтамызда бар ма, ол міндетті түрде осы біздің мемлекеттік рәміздерге құрмет көрсету керек, жақсы көру керек. Сондықтан жаңағы ондай жағдайлар бола қалған жағдайда енді жанжал шығарып, міндетті түрде түсіріп алып, салып, оны жариялау деген сияқты міндет емес, бірақ кез келген адам өзін жақсы көретін, туды жақсы көретін, ұлтты құрметтейтін адам сыпайы түрде ескерту жасап, ол жағдайда орнына келдіретін болса, енді мен ойлайым, көп адамның бәрібір жүрегінің түпкірінде енді отанға деген құрмет, сүйіспеншілік бар ғой, соны осы бір патриоттық шаралармен ояту керек, отан сүйгіштікке тәрбиелеу керек. Ол енді осы жаңа айтып жатқанымыздай отбасынан, балалардың кішкентай кезінен басталса керек. Сондықтан бұл жүрегіле реттелетін жағдай болуы керек. Сөз үшін керек, қазіргі уақытта егер жастарды алатын болсақ тіптен, туға деген құрмет бұрынға қарағанда артып бара жатыр деп айтуға болады. Шынымен де тудын тіпті ұстаған кезде жерге түсіріп алмай, әрқашан көтеріп отырып, тіпті айқын мысал Павлодар облысында да Кенжекөл ауылында қазақтың туын өзінің үйінің төбесіне іліп қойған тұрғын бар екен. Иә, ол кісі мынау бұрын Қорт ауылының тұрғыны, Лебяжі ауданындағы. Бұл кісі жаңағы заң қабылданғанға дейін білді, осының тарихы қызық. Және кейбір адамдардың қатарынан жаңағы сынау болды, міне болды, мысалы штраф салмақшы болғанда жағдай болды. Алғашқы болып осыны дәріптеп жаңағы елге, мемлекетімізге жалпы дәлелдеген адамдардың бірі сол, өзінің үйінің төбесіне әрқашан мысалы мемлекеттік тудың өзі мысалы сатып алған кезде ақша тұрады. Ол сол сапалы сондай әдемісін сатып алып, әрқашан өзінің бюджетінен ақша бөліп, соған отбасылық бюджетінен соны дәріптейтін ол мықты азамат. Тамаша, рахмет. Енді мемлекеттік ту деп жатырмыз ғой, осы ретте өздеріңіздің отбасыларыңызда жалпы бүгінгі таңда бала тәрбиелеп отқан боларсыздар, иә, қалай осы бір құрмет көрсетуді дәріптейсіздер? Жалпы балаларыңыз бүгінгі таңда мемлекеттік әнұранды жатқа біле ме деген сұраққа жауап бере аласыздар ма? Енді біз екемізде көп балалы әке ретінде, жалпы енді біздің көріп отырғаныңыздай, қазақи өзіміз қоғам белсендісі болғаннан кейін, осы көпшіліктің ортасында жүргеннен кейін біздің отбасы да осы дай деп айта аламыз енді, бірақ біздің балаларымыз, иә, мектеп жасындағы жаңағы мектепке барып жүрген балаларым әнұранды жатқа білет, туды құрметтейді. Біз отбасында үнемі осы құндылықтарды балалардың есіне салып, осы бағытта тәрбиелеп отырамыз. Тамаша. Енді жалпы тақырыптан сәл ауыссақ, иә, жалпы бүгін біздің студиямызға қоғам белсендісі, иә, жебе қоғамдық бірлестігінің мүшесі ретінде сіздерді шақырған болатынбыз, иә. Осы бір жебе қоғамдық бірлестігі осы қазіргі таңда Павлодарда жақсы бір жастардың басын қосып, иә, ер азаматтардың басын қосып, игі істер бастап жатқанын белгілі, иә, біліп жатырмыз, естіп жатырмыз. Сол бір іс-шаралар жайында айтып өтсеңіздер, иә, жалпы елім деген, жерім деген жастардың, иә, патриот жастардың басын қосып жатқан қоғамдық бірлестік жайлы айтып өтсеңіздер. Жалпы ол шаралардың бірі және ең үлгілісі кезіндегі анау менің қазақпын деген президентті жаңа жебе қоғамдық бірлестік жайлы айтып кетті. Бүкіл Қазақстанға тарап кеткен сондай байша заман айтылмайтындай вирустық ролик болды. Және сол сияқты заманның талабына сай біз оны дәптерден және мұғалім кітабы оқыта берген әрине дұрыс, бірақ қазір жастар қазір нені тез қағып алады. Біз соған сай бейімдеп сондай бір жобалар жасаудың ақылдасып жатырмыз. Дәл қазір жағдайда әрқашан енді әрбір адамның көкейтесті мәселесі осы ұлтымыздың, мемлекетіміздің дәрежесін көтеру болса, ол міндетті түрде мемлекеттік рәміздермен келеді. Және бір екінші жағы, біз белгілі түрде әлі бүгінге дейін көп ұлтты мемлекетпіз. Және ұлттардың барлығын біліктіретін бір идея ол мемлекетіміз. Біздің мемлекетіміз бейбіт, ядролық қарудан бас тартқан, әлемге үлгі болып жатқан, қазіргі жағдайда геосаяси жағдайда
аспанымыз ашық, отанымыз тыныш, біз көпке үлгіміз. Және осы идеяны біріктіретін біздің мемлекетіміз. Біздің ұлтымыз әрине, бірақ мемлекетіміз. Сол мемлекетте көп ұлттардың барлығы осы біздің ел таңбамыз, әнұранымыз, тәуелсіздігіміздің арасында жиналып қол қосатын болса, біздің ең басты жетістігіміз осы деп ойлаймын. Тамаша. Жаңа жебе туралы сұрақ сұрадыңыз ғой. Жалпы енді көпшілік біледі, әлеуметтік желіден қарап жүр, жебе деген қоғамдық бірлестік. Осы облысымыздағы белгілі бір ұлтжанды, бір қоғамдағы болып жатқан жағдайларға бей-жай қарамайтын белсенді азаматтардың бас қосқан қоғамдық бірлестігі. Ресми тіркелгенімізге бір 5 жылдай болып қалды. Оның алдында да бейресми жағдайда жұмыс жасап жүргенбіз. Сол енді бүгінгі мынау мемлекеттік рәміздер күніне қатысы жоқ болса да енді ұлттық рухани тәрбиеге байланысты бірнеше бір жақсы-жақсы қолға алынған осы күн жалғасын тауып жатқан жобалар бар. Ол жаңағы айтқан анау мен қазақпын деген әнді бүкіл республика көлемінде тәуелсіздік күнінде челлендж жариялап, оны президенттің өзі тіліне тиек еткені. Екіншісі 2019 жылдан бастап біз ұлттық киім деген бір игі дәстүр бастағанбыз. Жаңа Наурыз басталғаннан бастап ең бірінші өзіміздің айналамыздан басталды. Ұлттық киімде жұмысқа барып, одан кейін жаңағы басқа бір қоғамдық бірлестіктерге немесе басқа мекемелерге челлендж ретінде ұсынып, олар қолдап деген сияқты. Сол осы облысымызда бүгінгі күні өте өздеріңізде білетін шығарсыңыздар, кең етек жайды жаңағы Наурыз басталғаннан бастап барлығы мектептер, қазір балалар ұлттық киімде тіктіріп, осы соңғы кездері сосын бір ай бойы керемет емес пе? Не, ұлттық киіммен мектепке барады, мемлекеттік қызметкерлер де, басқа жеке фирмалардың жұмыскерлері де Наурыздан бастап Наурыз мерекесіне дейін бір ай бойы ұлттық киім киіп жүреді деген сияқты. Одан кейін Асық Бати деген ұлттық спортты дәріптейтін үлкен жоба болды. Сол сияқты көптеген жобалар бүгінгі күні өзінің жалғасын тауып, игі дәстүрге айналып келе жатыр. Рахмет көп-көп. Енді бір осындай бір сұхбатымыздың ортасында құрметті көрермен, бізде бір шағын үзіліс болсын, музыкалық әуен тыңдап алайық, кейін студиямызға қайта оралатын боламыз.
Қазақтың жігіттері, бабамыздың көзі. Қазақтың жігіттері, данамыздың сөзі. Жатқан байдараған, оқ пенен оққа. Қазақтың болдары, Қазақтың өзі. Бақбергенов Данияр Дәуренұлы, басым бос, жоғары математика ғылымы докторымын, профессор. Жай ғана Аяны. Аяны, мен кедем, мен сен айттым ғой. Кел, бәсе сезімге деп. Құрметті достар, арнада жаңа күн бағдарламасы бүгін рәміздер туралы қызықты сұхбат құрған болатынбыз жалпы. Я құрметті көрермен, 4-ші маусым Қазақстан Республикасы рәміздер күні аталып өтіледі. Жалпы рәміздер дегенге, иә, біз бағанан бері айтып жатырмыз. Мемлекеттік туымыз, елтаңбамыз және әнұранымыз келеді. Жалпы әлем бойынша қонақтарымыз айтқандай, Қазақстан Республикасының туы ең әдемі тулардың қатарына келеді. Себебі жаңағы көк ту, көк аспанды білдіреді. Жаңағы күніміз үнемі жарқырап тұрып, астында қырандай самғап жүрек деген ниет бойынша, иә. Жалпы әлемде бірнеше біз білмейтін ерекше тулар бар екен. Осы ретте арнайы дайындалған мемлекеттік тулар жайында бейнесюжетті бірге тамашалайық. Кейін студиямызға қайта оралатын боламыз. Әлемде 200-ден астам мемлекет бар. Олардың әрқайсында өздеріне тиісті ерекше белгілері, елтаңбасы, әнұраны мен туы бар. Ту олардың мақсатын көрсетіп қана қоймай, сол елдің тарихынан да хабары береді. Мозамбик елінің туы. Әлемдегі бірден бір қару бейнеленген рәміз. Онда Калашников автоматы бейнеленген. Тудағы кітап, кетпен және Калашников автоматының суреттері тұтаса келе білім, өндіріс және қорғаныс ұғымын білдіреді екен. Мен аралы. Әлемнің ең көне туларының бірі Мен аралына тиесілі. Ол ресми түрде тек 1971 жылдың 27 тамызында қабылданды. Алайда соңғы өзгертулер 13 ғасырдың 2 жартысында енгізілген. Жүгіріп келе жатқан бұл үш аяқ бір-бірімен біріктіріле отырып, жұлдыз тәрізді бейнені құрайды. Грек тілінен аударғанда бұл рәміз үш аяқпен жүгіретін дегенді білдіреді. Оның мәнін аралдықтардың қай жаққа лақтырсаңда ол тік тұратын болады деген ұлттық құраны жақсы түсіндіреді. Олардың түсінігін дөңгелене жүгірген аяқтар дамуды, тұрақтылықты және қозғалысты білдіреді. Непалдың туы стандартқа сай емес рәміздердің бірі. Тудағы қызғылт көк түс елдің ұлттық түсі болып саналады, ал көк бейбітшілікті білдіреді. Үстіңгі үшбұрышта ақ түсті ай орналастырылса, төменгісінде күн бейнеленген. Бұрындары бұл аспан шырақтары туда бет бейнесімен бейнеленген болатын. Бұл жерде ай мен күннің бейнеленуі Непал мемлекеті де ай мен күн тәрізді ұзақ өмір сүреді дегенді білдіреді. Камбоджа туы. Тудағы көк түс монархиялық билікті, қызыл халықты, ақ Будда мен брахманизм діндерін білдіреді. Алангор ғибадатханасының суреті ғаламды басқаратын құдіретті күш пен патшалық билікті көрсетеді. Себебі камбоджалықтардың дәстүрі бойынша монарх адамдар мен құдайдың арасында байланыстырушы болып есептеледі. Өзбекстанның туындағы ақ түс бейбітшілік, жасыл табиғаттың жанаруы, ал қызыл сызықтар тірі ағза дегенді меңзейді. Жарты ай тәуелсіздіктің белгісі. Қалған 12 жұлдызша шығыс күндізбесіндегі 12 шоқ жұлдызбен Өзбекстанның 12 облысын бейнелейді.
Норфолк туы. Өздігінен басқарлатын Норфолк аумағы тынық мұхитта Австралиядан шығысқа қарай орналасқан. Бұл кішігірім мемлекеттің туы Канаданың туына қатты ұқсайды. Бұл тудың жиектерінде ашық түсті жиектеме, ал ортасында ақ жолақ бар. Дәл сол жолақта елдің басты белгісі орналасқан. Канаданың туында үйеңкі жапырағы белгіленсе, Норфолк туында бүтіндей ағашқа орын берілген. Мұнда тек осы аралда өсетін жергілікті қарағай суреттелген. Тудың екі жағындағы жасыл түсті жолақтар жергілікті бай флораға арналған. Құрметті көрермен, ерекше пайдалы ақпаратқа толы, біз білмейтін тың ақпаратқа толы бейне материал ұсынған болатынбыз. Енді бүгінгі тақырымызға қайта ойысы, бүгінгі меймандарымызбен сұхбатымызды жалғастырсақ, иә, бүгін біздің студиямызда қонақта Асхат Мырза мен Махамбет Мырза, иә. Осы орайда мен бір сұрақ қойғым келіп отыр. Қазіргі уақытта, егер біз байқасақ, жастардың көбінде осы қазақтың рәміздерін, мысалы, түрлі киімдерде салынып, сол киімдермен қолданып отырады. Мысалы, сыртқы киімдердің жеделерінде қазақтың туының суреті, елтаңбасының суреті болып жатады. Сол жақты құптайсыз ба жалпы? Әрине, оны құптаймыз. Оның бір мысалы ретінде түсіндіре кетейік. Жаңағы біз бір бастаған бір жобалардың бірі жаңағы ұлттық киім деген болды, мысалы наурыз айында. Біз бұрын наурызда киетін ұлттық киім деген ол қандай болды? Ол Қытайда ма, мүмкін Қырғызстанда ма бір тігілген арзан маталардан бетіне оюын жаңағы клеймен жабыстырып қойған соның бір ыңғайсыз сондай киімдер болды да, бірақ ондай ол да әдемі, иә, ол да әдемі сөзсіз, бірақ ол көбінесе декоративті, күнделіктіге ыңғайсыз. Мысалы жаңағы ресми бір шараларға жұмыс, күнделікті киіп жүруге. Содан кейін қазір заман талабына сай әдемі шапандар шықты. Бұлай ұлттық нақыштағы оюлары барлығы бар. Енді соларда мысалы кейбірінде мысалы тудың суреті бар, мысалы кеудесінде, мысалы сол жақ қолының үстінде. Ол өте әдемі, біз оны қолдаймыз және бұны ары қарай дамыту керек. Бұны ұлттық біздің жаңағы елтаңбамыздың белгісін немесе туымыздың оны біздің күнделікті киімдеріміздің мысалы спортсмендер, спортшылар киіп жүреді ғой, жаңағы олимпиадаға барған спортшылар киіп жүреді, қандай әдемі көрінеді. Оны пайдалану керек, қолдану керек деп ойлаймын мен. Ойлаймын иә, шынымен ол жаңағы сұрағыңыз өте орынды. Егер бір азамат өзінің киіміне бір не жаңағы ұлттық біздің рәміздердің біреуін бейнеленген киіп жүретін болса, ол енді оған құрмет, сүйіспеншілікті білдіреді ғой. Одан кейін мысалы шетелге шыққанда, басқа жаққа барған кезде әлеуметтік желіде немесе мысалы телевизорда жиі көреміз ғой, жаңағы ту бейнеленген киім киіп жүреді, рәміздер болады не киімінің бір бөлшегінде. Ол деген ол жақта біздің елімізді таниды, қай жақтың азаматы деген сұрақ болады жаңағы, содан кейін қызығушылық болады. Бұл құптайтын жағдай. Маша, рахмет. Осы ретте рәміздер деп жатырмыз ғой, бір оқиға есіме түсіп тұр, әңгіме, бір оқығаным ба, естіген ба, бір жалпы бір әңгіме, бір атасы мен немересі болады екен, сол балалар сыртта жүрген кезде атасы неме жерде жатқан тиынды көтереді екен, мысалы 5 тиын болады, 1 теңге болады, барлықтарын содан кейін жаңағы немересі оны менсінбейді, бақыр тиынды, ата неге көтересің, көтермей қой, керек емес деген сияқты. Содан кейін сөйтіп бір сұрағанда, ата сен неге көтересің дегенде атасы жауап береді екен, мына тиынның артында Қазақстан республикасын, сенің еліңнің елтаңбасы тұр, сен оны көтеру керексің деп айтқан екен. Жалпы тәрбие кішкентай нәрседен басталады ғой. Осы бір біз елемейтін, иә, мысалға барлықтарыңызға белгілі қазіргі теңгелерде, иә, Қазақстан республикасының теңгесінде елтаңбаның туы белгіленген. Сол бір тәрбиелік нысан ретіндегі мына әңгіме арқылы жалпы бақыр тиынның өзінде кәдімгідей елтаңбаның, Қазақстан республикасының рәміздің бейнеленгені, бұл үлкен бір былайша айтқанда өзіміздің туындымызға, өзімізден шыққан өнімге жауапкершілікпен қарау, бір аманат ретінде болып қарастырылады ғой. Өздеріңіздің жағдайлар бастарыңызда сондай бір оқиға өтті ме? Дәл сондай оқиға менің өз басымда емес. Енді бізде сол оқиғадан кейін мен осы жаңағы сіз айтқан сипаттағы жағдай болатын болса соған мән бере бастадым. Біздің Абзал Қабдыраш деген бауырымыз бар, айтыскер ақын, елжанды, мықты азамат, біздің жебенің мүшесі, қазір мемлекеттік қызметте. Сол азаматтың парақшасынан көрген едім, бұл ерте бір 4-5 жыл бұрын
не трамвайда келе жатса, жаңағы 5 теңгелік тиын жатыр, соны жұртшылықтың арасынан еңкейіп алып жатса, қасында тұрған адам, қайтесің 5 теңге бола, соншама қиналып деген сияқты бөтен танымайтын адам. Сол кезде мен 5 теңге қиналып жатқан жоқпын, бұл жерде аяқ асты болып жатқан менің мемлекеттік гербім бар, міне ар жақ бетінде. Сол аяқ астында қалмасын деген сияқты айтып, соны әлеуметтік желіге жариялаған өте сабақ алатын жаңағы құнды материал. Сол үшін содан бастап мен де соған мән бере бастадым. Бір жерде бір тиын болсын, жататын болса алып үлгеретінде ол енді мемлекеттік шынымен ел таңбамыз аяқ астында қалмасын деген сияқты. Иә, сөздің шыны керек. Мысалы қарасақ бір теңге, иә, былай қарап тұрсаң өте түкке тұрмайды, иә, бірақ соның ең қымбаты, соның ішіндегі ең қымбаты ол еліміздің елтаңбасы болып саналады. Бір кездері есінде бар жастарда, мысалы жастар қазір көбіне тренд деп жатады, Инстаграм әлеуметтік желілерінде, ТикТок әлеуметтік желілерінде көбіне осындай бір видеороликтер түсірген болады. Мысалы көшеге, мысалы туды жерге қалдырып кетсе, біреу көтере ме екен деген. Осы орайда көптеген адамдар, мысалы көптеген қазақ жастары сол туды, жерде жатқан туды көтеріп, немесе қалтасына салып кеткен екен, немесе көтеріп бір биік жерге қалдырып кеткен екен. Өте керемет деп айтуға болады осы орайда. Керемет, иә. Иә, тамаша. Жалпы бүгінгі тақырыпта тиктен-тике алып жатқан жоқпыз ғой, 4-ші маусым рәміздер күні деп, иә. Құрметті көрермен, жалпы бүгінгі біздің мақсат көрерменнің есіне салып, сол бір рәміздердің қадір-қасиетін, иә, бір ауыз сөз болса да бізді тыңдап отырған көрермен өзіне ой түйіп, жаңағы әңгімелерден болсын, сіздердің айтып жатқан өздеріңіздің өмірлік тәжірибелеріңізден болсын, ой түйді деген ойдамыз. Енді жалпы өздеріңіз жаңа бізде сюжетте көрсетіп жатыр, мемлекеттік ту әртүрлі мемлекет әртүрлі қабылдайды. Тағы да бір өздеріңіздің ерекше бір осы рәміздерге байланысты, ұлттық тәрбие, патриоттыққа байланысты қызықты жайттар болды ма өмірлеріңізде? Енді дәл қазір ойда тұрған сондай бір оқиға жоқ екен. Жалпы мен бір маңыздылығын айта кетсем, жаңағы ойымда отыр жаңа алдағы сұрақтарда. Елтаңбаның бізде мысалы әнұран, бізде әрқайсысында бір нәрсемен ассоциация бар. Біз адам бір ақпаратты қабылдау үшін ол естиді, көреді, көрсе оқиды, мысалы немесе дауысын естиді, және мысалы ұстап сезеді, иә, сондай сезімдерге бағытталған ғой. Елтаңбаның жаңағы әнұранды естиміз, иә, әнұранды көрмейміз ғой, әнұранды естиміз. Сол кезде патриоттық дух оянады, жаңағы туды көрген кезде. Және де бір бұл сәйкестік деп айтуға келмейді, бұны айтып өткен жөн, біздің елтаңбамыз біз дүниеге келгеннен бастап бізге байланады, біздің ту туралы куәлігімізге. Және одан кейінгі диплом аламыз ба, аттестат аламыз ба, жаңағы неке қию куәлігі, балалардың туы, иә, бүкіл адамның ең соңына дейін сол елтаңба сол адамның бір құжаттарында бір айырылмас белгісі ретінде болады. Бұл да бір қызықты жайт менің ойымша. Енді бұл да бір оның маңыздылығын білдіретін айтсақ болады, иә. Жаңағы мысалы теңгеге, бір теңгеге байланысты өз ойымды қоса кетсем, бұл жерде біз жалпы қазақ ұлтына әрқашан ұлтына жаңағы мемлекет тіліне маңызды нәрсе ол дінмен де өте тығыз байланысты болған. Діни тұрғыдан алып қалсақ, бір теңгенің өзін жерге тастамай көтеріп, ол ысырапшылыққа ойымы. Қазақ сондай ысырапшылыққа өте құпты болған, жаңағы нанның қоқымын да тергізіп отқан, жаңағы ең бер жағы дейді, қолына жұқылған майдың өзін етігінің қоншына жағатын себебі, жүгенге жағатын себебі ол далаға кетпесін, суға шайылмасын деп, жаңағы соған пайдасы тисін деген сондай бір ысырапшылыққа жол бермей жатыр. Және жаңағы біз бір теңгеге деген көрсетіп жатқан құрмет сол ысырапшылық пен бір жағын қарасаңыз ысырапшылық, бір жағын қарасаңыз елімізге, елтаңбамызға деген құрмет жатыр екен. Жаңағы сұрағыңызға байланысты менің ойыма бір оқиға оралып тұр. Енді жалпы біздің көк туымыз, әнұранымыз тек қана біздің осы Қазақстанда тұрып жатқан қазақтарға ғана емес, бүкіл әлемге тарыдай шашылған барлық
қандастарымызға, қазақтарымызға қастерлі құнды дүние ғой. Осыдан бір екі жыл бұрын мына Монголия республикасында тұрып жатқан бір қазақ қандасымыз өзінің үйінің төбесін шатырын көкпен бояп, сол жерге сары мен жаңағы біздің туымыздың нышандарын салып қойған екен. Сол бір әлеуметтік басқа мемлекет қой, енді қалай дегенмен өзінің туы бар. Енді ол жақтың саяси көзқарасы жағынан дұрыстығын білмеймін, бірақ енді сол анау шеттегі қазақтардың біздің өзімізді қазақ мемлекеттің туына деген құрметі маған бір өте жылы көрінді. Тамаша, я осы жалпы құрметті көрермен осы ретте біздің арнамызда музыкалық үзіліс, кейін студиямызға қайта оралатын боламыз. Жаңа үйімізге? Ол жақта өте қалыпты жан. Бөтен адамдарға ол жерде жүруге болмайды. Сіздім ылғи осы. Барам десем барма дейді. Дана, күйеудің айтқанымен жүрдің, біттің. Мүмкін ол тосын сен жасап жатқан шығар. Сіздер кімсіздер? Құрметті көрермен, тағы да бір көңілді рухты оятатын керемет домбыраның күйінен кейін біз студиямызға қайта оралдық. Бізде қазір студиямызда жебе қоғамдық бірлестігінің белсенді жандарымен сұхбат құрудамыз. Жалпы енді өздеріңіз, иә, бүгінгі күнді осындай рәміздер күнімен бастап жатырмыз, иә. Мерекелік күнде бір іс-шаралар үйде бола ма, жай өздеріңіздің отбасыларыңызда, немесе бір ұйым деп қалыңыз, иә, қоғам белсендісі ретінде, бәлкім бір әлеуметтік желіге пост жариялау деген сияқты. Әрине, бұл енді айттық қой, басында жаңа мемлекеттік рәміздер күні біздің басты мерекелеріміздің бірі. Бүгін шатаспасам біраз шаралар жоспарланған. Қазір енді осы сіздерден шыққаннан кейін мынау басты туымыз орналасқан жерде мына тәуелсіздік Назарбаев даңғылының бойында қазір ту көтеру рәсімі болады. Сол жерде сол шараға қатысамыз. Одан ары қарай енді көпшілікті құттықтап өзіміздің жеке парақшамызда
құттықтау жариялаймыз. Жалпы бүгінгі күніміз осы сіздердің студияларыңызда жақсы басталып жатыр. Тамаша, көп-көп рахмет. Енді өздеріңіз әлеуметтік желіде белсендісіздер ме негізі? Әлеуметтік желіде белсенді... Мысалы, пост жүктеп жатады, әрине, біз белсендіміз әлеуметтік желіде, өйткені қазіргі жасап жүрген қызметімізге байланысты бізге белсенділік таныту керек. Сол себепті, әрине, біз бүгінгі Қазақстан мемлекетіміздің әрбір маңызды мерекелерін, шараларына байланысты өзіміздің ойларымызды айтып, және тәрбиелі, мысалы, сондай мағынада посттар жазып, әлеуметтік желіде ондай белсенділік танытып отырамыз. Тамаша, сізге көп-көп алғыс білдіреміз бүгін студиямызға келіп, алтын уақыттарыңызды бөліп, тәжірибелеріңізбен бөлісіп жатқандарыңыз үшін, жалпы оқиғалар айтып жатырсыз, жалпы бүгінгі күні маңыздылығымен бөліскендеріңіз үшін алдағы уақытта жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Енді бізді тамашалатқан көрерменге өздеріңіздің бір таңғы тілектеріңізді білдірсеңіздер. Мерекемен құттықтасаңыздар болады. Біріншіден сіздерге және Гүлнәш Болат қызы басқарып отырған сіздің ұжымдарыңызға алғыс айтамыз. Осы жасап жатқан еңбектеріңізге көп рахмет, шақырғандарыңызға жақсы бір бағдарлама болды деген ойдамыз. Жалпы бүгінгі осы мерекемен барлық біздің облыс тұрғындарын шын жүректен құттықтаймыз. Тәуелсіздігіміз тұғырлы болсын, көк туымыз желбірей берсін, аспанымыз ашық, бейбіт күндеріміз осылай жалғаса берсін. Шынымен алдымен сіздерге рахмет, сіздерге жұмыстарыңызға жеңіс тілейміз. Және де осы әлемдегі әрбір жүрегі қазақ деп соққан адамның патриоттық сезімін ұлтына деген, мемлекетіне деген бір мақтанышын оятындатын өте бір маңызды мерекелермен барлығыңызды құттықтаймыз. Тәуелсіздігіміз мәңгілік болсын. Ел таңбамыз, туымыз әрқашан биіктікте болсын. Тамаша, көп-көп рахмет, толықтай келісеміз. Құрметті көрермен, еліміздің егеменді жастарының қолында осындай тәуелсіздігіміздің сақтап қалу, сол себепті де еліміздің егемендігінен айырылмайтын елдің діңгегі болып табылатын Қазақстан Республикасының рәміздері, Қазақстан Республикасының әнұранына туы, елтаңбасы үнемі биік тұру, оның биік қылып сақтау бүгінгі күні біздің жастардың, мынау Қазақстан Республикасының әрбір азаматының парызы болып табылады. Еліміздің рәміздерін көк туымызды әрқашанда биікте желбірей берсін, елтаңбамыз әрқашанда ең әдемі елтаңбалардың қатарында болсын. Құрметті көрермен, ендеше бүгіндікке осы, келесі кездескенше қош, сау болыңыздар. Эфир тізгінінде болған мен әріптесім Жұмабай Байтұрсын және мен Үмітжан Кенжетайқызы. Келесі кездескенше. Казахстан. Текст данный, халвана болган бана.
Казахстан.